Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Асыл арна телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы Қазығұрт баспасының директоры, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының иегері ақын Темірғали Көппаев мырза. Аға, қош келдіңіз студиямызға. Саламатсыздар. Көңіліңіз қалай аға? Жақсы. Бәрі ойнады. Бәрекелді. Аға, осы бір әдеттегі сұрақтарды тауысып тастайықшы бірінші. Жаттанды болған. Осы жастар кітап оқымайды деген пікір бар ғой, өзіңіз білесіз. Осы елімізде Құдайға шүкір қазір кітапханалар көп, жеткілікті. Баспаханалар да, баспа үйлері де көп. Осы өзіңіздің басқарып отырған Қазығұрт баспасы да бар. Осы баспагер ретінде айтыңызшы, осы халық жастар кітап оқымайды деген пікір бір көңіліңізге келмей ме? Әлде бұл шындығында да бір ақиқат па? Әлде бір сонда біз шығарып отырған бір көп томдықтар қайда кетіп жатыр? Сол осындай бір алаң көңіл жоқ па сізде? Әрине, ол енді заманына қарай адамы дейді, ол заманның өзінің талабы болады. Қоғам бір жерде тұрып қалмайды, ол жылдар өткен сайын қоғамда дамып жатыр. Заман да өзгеріп жатыр. Енді заманына қарай адам болғанда қазіргі заман өзіңіз білесіз, ақпараттар заманы. Шұғыл ақпараттар заманы 21-ші ғасыр. Ал енді сол ақпараттың легінде қазір соның барлығын игеріп алу, қазір жастарға өте қиын оның барлығын игеру. Сондықтан ол, мен ана көркем әдебиет туралы айтайын енді. Көркем әдебиетті ол шын мәнінде бұрынғы осы мінекей сізге айтайын 70-ші, 80-ші жылдардағыдай іздеп оқу, немесе жаңағыдай кітапқа таласып, бір кітапты мен оқимын, содан кейін кезекке тұрып оқу дедім. Ана Әзілхан Нұршайықтың жаңағы махаббат қызық мол жылдар. Ана Бердібек Соқпақбаевтың менің атым қожа, жекпе-жек, балалық шаққа саяхат деген еңбектері, мысалға бала кезімізде таласып, кезектесіп оқу жоқ. Дәл сондай ынта, дәл сондай іздеу құлшыныс жоқ әрине қазір. Ол өйткені заман соған келіп тұр, өйткені себебі жастарға қазір қолжетімді ақпарат өте көп. Оларды мен әдебиетті мүлдем оқымайды деп айтпаймын. Жастар әдебиетті оқиды. Олар мысалға әлеуметтік желілерде, немесе жаңағыдай әдеби сайт, порталдарда мысалға өздерінің іздегендерін тауып алады олар. Ал бірақ дәл жаңағыдай ана кітапты жата жастана оқып, көз майын тауысып, соны іздеп, артынан кітаптың жүгіріп жүрген нәрсені көрмедім. Бірақ дегенмен де мына баспада отырғанда біз байқаймын, кітап сұрап келетіндер дені жастар. Олар Асқар Сүлейменовтің кітаптарын іздеп келген жастарды мен көп көрдім. Ол Асқар Сүлейменовті іздеп жүрген бала, ол жай бала емес ол. Ол Асқар Сүлейменовтің әдебиеттегі танымы, орны, ол кісінің жаңағыдай мұрасы, оның айтқан ойлары өте терең, өте үлкен деңгейде талғамды адамдар іздейді ол Асқар Сүлейменовті. Екінің бірі оны түсіне де алмайды оны. Сондықтан мен қуанамын, мысалы Асқар Сүлейменов іздеп келіп жатады. Бір екеуінен сұрадым қай жақтан. Мынау кәдімгі Алматы мемлекеттік университетінің студенттері екен. Одан кейін Қабдеш Жұмаділовтің шығармаларын іздеп келетін жастарды мен бір екі рет кездестірдім. Қадыр Мырзалиевтің жазмышымен ғибратнамасын іздеп келген жастарды көрдім. Әрине, ол енді біз барлық әдебиетті түгел шығарып тастап жатқан жоқпыз ғой. Бірақ дегенмен де қанша көркем әдебиет шығарсақ, әйтеуір келіп арасында күнде болмаса да әйтеуір күнара жастар келіп сұрап жатады, мен соған қуанамын. Демек, бұл түбәлай жастар кітап оқымайды деген сөзіміз. Бірақ өкінішке орай деп айту керек, бұл баяғы жаңағыдай ынта, баяғыдай құлшыныс жаппай оқу кітапты, ол жоқ. Енді бір қиын нәрсені айту керек бұл жерде, мысалға қазір шығып жатқан кітаптар оқырманға жетпейді ғой қолына. Өткен себебі 2000 данамен шығарды. Оны біз үнемі де айтып жүрміз, барлық осы сұхбаттарымызда да, махалаларымызда да айтып жүрміз. Мемлекет тарапынан шыққан кітаптар 2000 данамен шығып, мына облыстық кітапханалардың қорында қап қояды. Ал шын мәнінде мына оқырманға, қарапайым оқырманға, оқырман оның шығып жатқанын білмейді де, одан хабарсыз. Өткен себебі мына кеңестік кезеңде бір кереметтей жүйе болды, мына кітап саудасының жүйесі күшті болды. Мемлекеттік кітап дүкендері көп болады.
Мен осы мынау Жалын деген кітап дүкені болды осы алаңның астында. Содан кейін мына Абайдың бойында Прогресс деген кітап дүкені болды. Сол жерлерде мысалға мемлекеттің шығарған бүткіл кітаптары тұратын. Өткен себебі соған барған оқырман қандай кітап шығып жатқанынан және де қандай кітаптың таралымы қаншадан түсіп жатқаны соның барлығынан хабардар болатын. Және ол кітап дүкендерінде мына Әди Шәріп ағамыздың мысалға Әзілхан Нұршайықов ағамыздың мен өзім есімде қалғанын айтып отырмын. Сол сияқты көптеген жазушылар сол жерде отырып кітап дүкенінде өздері қолтаңба беріп отыратын. Сол кітап дүкендерінде кәдімгідей мереке болатын. Сонда халықтың ынтасы кітапқа деген бұл бір енді үлкен керемет ынтамен халық оқыды ғой сол кезде кітапты. Құлшыныс деген мықты болды. Ал сонда енді қазір қарап тұрсаңыз сол дүкендердің бірі де жоқ. Мемлекеттік кітап дүкені жоқ. Ал енді кітап дүкендеріне барсаңыз өңкей жаңағы бұл енді таптаурын болып кетті айта-айта Ресейдің орыс тіліндегі әдебиеттері мысалы. Қазақ тіліндегі әдебиеттер өте аз. Қай кітапханаға Книжный городқа барыңыз. Әйтпесе жаңағы көп қой қалада бізде кітап дүкендері қазір. Қайсы бірін айта беремін оны. Бірақ қайсысына барсаңыз да қазақша әдебиет аз. А біз өзіміз мысалға ол кітап дүкендеріне апарып өзіміздің шығарған кітаптарымызды қоя алмаймыз. Қоя алмайтын себебіміз келісім шартқа да отырдық талай. Өткен себебі олар түк істемей отырып жаңағы кітап дүкендері қазір жекеменшік кітап дүкендері ғой 50% үстіне баға қосып қояды олар. Мен мысалға өзімнің шыққан шығынымды апарып әйтеуір қайтарсам екен деп апарсам мысалға бір 500 теңгеден апарсам мен кітапты ал олар сол 500 теңгені 750 теңгеге қойып қояды. Әрине ол кімнің қалтасына түседі ол? Ол оқырманның қалтасына қол салады. Ол қымбат болып шығады. Қиналып жүрген адамдар, әлеуметтік жағдайы төмен адамдар көп, оқырмандар. Олар қол жетімсіз, жаңағыны ала алмайды. Ал енді мемлекеттің шығарып жатқан кітабын тіптен хабары жоқ. Осы қарапайым оқырманның мүлдем ол мемлекеттің шығарып жатқан кітабынан хабары жоқ. Өйткені олар қайдан біледі оны? Бұрынғыдай мысалға баспалардың тақырыптық жоспарлары газеттерге жарияланып жатпаса, бұрынғыдай мынандай кітапты осынша таралыммен шығарып жатырмыз деп үлкен жаңағы баспалардың бастықтары өздері жүгіріп кәдімгі мына облыстарды аралап ол кезде бип коллектор деген болды. Сол жүйе жұмыс істеп жатпаса, ол бип коллектордың барлығын қазір жоғалды оның барлығы. Сондықтан бұл жерде қазір кітап шыққан жағдайда да жаңағы өзің сұрап отырғанда жастар әсіресе ол кітапты қолына да тимейді жастардың қазір. Қазір әр баспа кім не ақша төлейді сол ойына келген нәрсені шығарып жатқан нәрсе. Ал ана мемлекеттік тапсырыспен енді ол ілінген адам әйтеуір амалын тауып сол жерге қол жеткен адам ғана барып шығарады. Бірақ олар баспалар кітапты шығарады, өздері есеп береді, ақшасын алады, пайдасын көреді. Одан арғыны ол ойламайды. Ең басты мәселе ана кітаптың түпкі нәтижесі оқырманның қолына жету ғой. Ал ол мәселемен ешкім айналыспайды. Ол кітапхананың қорында қалды. Ал оны насихаттау, оны жарнамалау, оған менеджмент жасап, оқырмандармен кездесулер өткізіп, кәдімгі тұсаукесерлерін өткізіп, қызықтырып ел жұртты. Насихат жағы кітаптың жоқ. Сондықтан біз ол жастар кітап оқымаса олардың кінәсі емес оны. Көбінесе осы баспагерлердің, кітап шығарушылардың өздерінен де бар. Авторлардың өздерінен де бар. Автор кейбір авторлар мысалға өзінің кітабын алып, өз қаражатын шығарып алып, қандай ұйымдастырды. Астанаға да мынау академиялық кітапханада да өткізіп жатады тұсаукесерін. Оны бұқаралық ақпарат құралдарында айтып жатады. Оны өзіңнен өзіңіз деп тауып алғың келіп кетеді. Ал кейбір авторлар бар, ол кітабы шыққаннан кейін өзі әйтеуір ауылдағы ағайындарына сыйлайды, құдаларына сыйлайды, одан басқа сонымен қалады. Сұрап барып, өзің сұрап іздеп жүрмесең, ол өзінің кітабын ары қарай өту жету жағын оқырманға ойламайды. Сондықтан ол жастарды біргелікті кінәламаймын мен бұл мәселеге. Аға, осы сіздің баспаға келген бір қолжазбалардың, кітаптардың бір мазмұндық сапасына қаншалықты мән бересіз? Ең әуелі мән беретін нәрсе ол мазмұндық мәселе. Ол қандай кітап шығарып жатырсың? Не кітап ол? Біздің енді бағытымыз айқын ғой. Біз көп томдық шығарамыз.
ең әуелгі біздің бағытымыз Қазығұрт баспасының бұл көптомдықтар шығару. А көптомдық шығарудың негізгі мақсаты ол келешектегі әдебиет зерттеушілеріне дерек көз жасау. Мысалға, кез келген ақынның жазушының арманы өзінің маңдай тері мына жаңағы көз майын тауысып, маңдайынан тері тамшылап, осы жүрегін ауыртып, сыздатып жазған қаншама жылғы ұйқысыз түндер, мазасыз күндер, соның барлығы мысалға жинақталып 10 том немесе 18 том боп, 15 том боп әйтпесе жиналып бір жерде тұрғаны, одан асқан бақыт жоқ ақын жазушы үшін. Шын мәніндегі өнер адамы, шын мәніндегі ақын жазушы ол әдебиетке қызмет етіп жатқан адам. Қазір мына әдеби процесс тоқтап қалды, немесе әдеби сын жоқ, немесе тағы да жазушылар деген не жазып жатқанын өздері білмейді. Ақындар көбейіп кетті деген әңгіме деген көп әдебиетте. Әдеби процесс жүріп жатыр қазірде. Ол әдеби процесс ешкімнен ештеңе сұрамайды ол. Ол өз қалпында, уақытымен, заманымен өткен себебі ақын жазушылар олар жазбауға болмағандықтан жазып жүр қазір. Көрдіңіз бе? Сондықтан ол қазіргі ақын жазушылардың еңбегін мен айтар едім. Ол бұрынғы советтік кезеңдегі идеологияның барлық әдебиетпен жасалғаннан кейін ой жұмысына ақшаны көп төледі ғой, қалам ақысы көп болды. Кеңестік кезеңдегі әсіресе 60-70 жылдарда осы елге танылып шыққан ақын жазушылардың олардың шын мәнінде де осы әдебиетпен бір әулетті асырауға шамасы келетін. Олар шын мәнінде де ақша үшін жазғандары да болды, енді оны ақиқат шындығы. Мысалға мына балалар әдебиетіне екі есе көп төленеді қаламақы. Көптеген жазушылар жетіскеннен ол балалар әдебиетіне үлес қосқан жоқ. Олар анау ақшасы екі есе көп болғандықтан отырып алып, уақытымды сол балалар әдебиетіне жұмсаймын деп сол балаларға арнаған өлеңдерін қаламақы үшін жазған. Қазіргі ақын жазушыларда не қаламақы жоқ, не оған бір стимул жоқ ол ақын жазушыға. Ол қазіргі ақын жазушылар шын мәнінде жазуға болмағандықтан жазып жатыр. Алла жаңағыдай болсыдан не пайда? Осы мен жазғанымнан менің отбасыма не пайда? Одан не материалдық қызық жоқ деп қажығандары жазбай қойды. Мысалға ол өз еркінде жаза ма, жазбай ма? Аға, бәрекелді. Әңгімемізді баспа ісінен бір журналистикаға ойыстырсақ. Аға, осы біздің тәуелсіздік алғанымызға да біршама уақыт өтті. Осы сол тәуелсіздікті енді алған жылдардағы бір журналистикамен бір ойша салыстыра аласыз ба? Бір бізде не өзгерді қазір? Енді қазір айтып отырмыз ғой, енді ақпараттық ғасыр деп, ақпараттық заман деп айтып отырмыз. Журналистика ол әрине бұл ақпараттық қазір бағыт алды. Мысалға өзің қарашы, журналистикада жанрлары мысалға журналистиканың ба? Бұрын ақпараттық жанрлар әрине болды ғой, журналистиканың негізгі мақсаты ақпарат беру болатын. А бірақ бұрынғы журналистика мына елдік ұлттық идеологияға қатты бет бұрып, соған нысан қылып, соны мақсат қылып тұрып қызмет ететін. Онда талдамалы жанрлар, талдамалы жанрдағы дүниелер көп болатын. Ойлы, үлкен проблемаларды көтерген. Оның кейін мысалға көркем очерктер жазылатын мысалға. Не деген мысалға көркем очерк? Көп деген очеркистер мысалға кейін үлкен атақты жазушы болып кетті. Әсіресе мына кім жаңағы айтып отырған Әзілхан Нұршайықов, мына жаңағы қойын дәптерден шыққан жазушы. Қойын дәптеріне түрткілеп жазып жүріп, журналистиканы көтеріп жүріп, ақпарат беріп жүріп, өзі де оны мойындап кеткен. Сонда біз 10 томын шығардық Әзілхан Нұршайықовтың. Талай қасында жүрдік, дәмдес болдық, үйінде болып. Сонда жайдары әңгіме отырғанда айтады, мен осы мына шын мәнінде журналистпін мен. Жазушы емес, мен осы журналистикадан келдім жазушы. Сол көркем очерк жазған журналистердің көбі кейін үлкен жазушылар болып кетті. Көп оларды көп атауға болады. Филетон деген болды мысалға. Сонымен талдамалы жанрлардың ішінде тағы да көп деген мысалға ойлы дүниелер жазатын мақалалар болды көп деген. Солардың барлығы қазір ысырылып қалды. Қазір бірде бір неден газеттен очерк таба алмайсың қазір. Енді журналистің өзінің журналистиканың бағытының өзі жаңағыдай ақпараттыққа көшті. Ақпаратты жеткізсе болды. Ол ар жағында ақпаратты анау тұтынушы қалай қабылдайды? Әсіресе біз қазір мына өз ұлтымыздың мүддесіне қызмет ететін журналистика керек бізге. Сондықтан ол біз ақпараттық тәуелсіздікті кереметтей сол
қол жеткіздік соған деп біз қазір айта алмаймыз. Өйткен себебі біз көбінесе мына Ресейдің ақпаратына, шетелдің ақпаратына тәуелдіміз әлі де журналистика. А бірақ жаңа журналистік сапа жағынан келгенде, бұл журналистер қазір технология өте қатты дамып кеткен, сондықтан өте шұғыл, өте кәдімгі қазір болып жатқан оқиға осы сәтте, осы минутта мысалға оқырманға жетіп жатыр. Журналистиканың кәдімгі космостық жылдамдықпен қазір кетіп бара жатыр журналистика. Бірақ соған қарай енді журналистердің сапасы да мысалы қазір соған көшке ілесу оңай емес, оған соған ілесу керек сол көшке. Бірақ өкінішке орай жаңағы барлығы жаңағы жеңіл ақпарат, шұғыл ақпарат, қатесіп жаңағы ақпарат көп. Арғы жағындағы ұлттық мүдде, мемлекеттік ұлттық идеология, әйтпесе жаңағы елдік негізгі мақсаттарға көбінесе мән беріле бермейді. Сондықтан қазір мына сұхбат жанры әсіресе өркендеп тұрған уақыты. Сұхбат деген ол ақпараттық жанрдың ішінде ең өтімді жауынгер жанр. Ол ана жаңағы сұхбаттасып отырған адамның портретін жасау, соның өзінің сөз арқылы диалогтың ішінде сол өз сөз арқылы өзінің болмысын ашу адамның. Ол сұхбат деген сондай өткір, сондай шұғыл жанрдың біреуі ғой. Қазір көп журналистер осы басылым беттерін қарасаңыз да қазір сұхбат көп. Бірақ енді ол сұхбаттың да сардарлары бар бізде. Мысалға Сауытбек Абдрахманов сияқты, ана Қайнар Олжай, Нұртөре Жүсіп, сонан кейін мына тіпті осы мына Ермахан Шайхылардың өздері қандай кереметтей сұхбаттар жасайды. Мына Ермахан Шайхының екі кітабын шығардық біз, Аққудың сыңары деген. Сонан кейін сол кітаптың ішінде бір бөлім бар, Жақсының көзі деген. Кейін тағы бір кітабын шығардық, Ағынан жарылсақ деген. Екі кітап та сұхбаттан тұрады. Түгелдей мына жаңағы газеттерге берген сұхбат. Бірақ сол сұхбаттарды тақырыппен топтап келген кезде енді оның ашқаны жаңағы ана кейіпкерлерді, мысалға қазақтың кереметтей ғұлама адамдарын, соңынан қалған ұрпақтарының сөздерімен ол қандай адам болды, өмірде қандай болды, соның барлығын ашқан кезде енді ана журналистің шеберлігі деген енді керемет. Енді оны мысал ретінде ғана айтып отырмын. А бірақ жаңағы сұраққа байланысты ол шын мәнінде қазір журналистика ақпараттық сипат алды. Сондықтан барлығы сол ақпаратқа ілесудің жолында қуалап кетіп бара жатыр бүкіл журналистер. Аға, журналистика факультетінде біраз жыл сабақ бергеніңізді білеміз. Осы шәкірттеріме осыны үйрете алмадым деген бір өкінішіңіз жоқ па? Журналистика деген өзінше бір ерекшелігі мол мамандық бұл. Мысалға келіп отырған жаңа 50 баланың ішінен біз енді ұстаз ретінде ол бір-екі лекция оқығанда немесе бір-екі семинардан кейін ана баланың қайсысы келешекте шын мәнінде үлкен журналист болатынын біз танимыз оны. Олардың бәрі бірдей керемет журналист болып кетпейді. Өткен себебі бұл журналистикаға өзіндік қабілет керек. Ол мысалы журналистиканы оқымай ақ кейде кейбіреулер инженерлер де журналист болып кетуі мүмкін, ұшқыштар да журналист болып кетуі мүмкін, қабілеті ерекше болып тұрса. А біз енді жаңағы теориялық университет деген бағыт береді ғой адамға. Мамандықтың мысалға біз негіздерін танытып көрсетеміз. Мен өзім ұстаз ретінде ол мен бір осы доцент екенмін, мына бала студент деген оймен де ешқашан болған емес. Мен мына балдарды үнемі де келешек өзімнің әріптестерім деп қараймын. Бірінші курстан бастап оны мен студент деп қарамаймын оны. Өткен себебі ол 4 жыл өтпей жатып менімен әріптес болады. Екінші курстан бастап бұрқыратып жаза бастайды балдар. Журналистикаға деген өздері бұрыннан араласып кетіп журналистиканы көтеріп әкетіп бара жатады. Сол кезде енді әріптес болмағанда қалай болды? Ал енді жаңағыдай ол өздері мына қабілеті жетпей, әйтпесе кездейсоқ түсіп қалып оқуға, әйтеуір диплом болса болды ғой деп жүрген, олар да жетерлік мысалға. Ол соған мен өкінемін. Уақытты өлтіреді. Мысалға мен мына Америка Құрама Штаттарында профессорлық стажировка көтеріп өттім. 6 ай бойы, бір семестр бойы. Сонда байқағаным ол жақта өте қымбат тұрады ғой. Бір жылда 18,000 доллар төлейді жаңағы Оклахома университетінің журналистика мектебінде оқу үшін. 4 жылда 64,000 ба? Сонда есептесеңіз. Сонда мысалға бар ғой, ана балдар профессорды енді талап жеп қоясыз деп сұрақ қойғанда, осы мынаны неге бермейсіз, мынандай нәрсе қалай болады, мынаның әдебиеті қайда, мынаның сайттары қайда деген сұрақтар. Профессорлық сағаттар бар арнайы, профессорға сұрақ қойылады. Сол кезде анау студенттер талап жеп қоясыз деді. Талап күшті. Содан кейін анау жаңағы төлеп жатқан ақшаны ақтау керек.
өзіміздің студенттер біреулері болады. Сен неге оқымайсың дейсің, ренжисің. Неге сен оқымайсың? Жап-жассың, әп-әдемі жігітсің, неге оқымайсың дейсің. Ағай, біз енді коммерциялық бөлімді оқимыз ғой дейді. Мен сол жерде айтамын оған, вот сен оқуың керек. Бұл коммерциялық бөлімді оқып жатсаң, сенің ана атаның бір шылқы бай болғаннан төлеп отқан жоқ. Сен ақшаны мына білім алуға, мүмкіндік алу үшін төлеп тұрсың да, сол алған мүмкіндігіңді өзің пайдаланбайсың. Ынтасыз, талапсыз балдарды көргенде шын айтқанда қарным ашатын. А бірақ ана шын мәнінде талантты балдар, олар кейбіреулері болады, мінездері бар, кейбіреулері тіпті осы мұғалімдерді менсінбей кететін де балдар болады, ондай барлығы мына жастық эгоизм деген. Әсіресе мына талантты жігіттер көбінесе көкірегі деген намысып тұрады. Көбінесе жаңағыдай оларды қайтарып орнына әкелудің өзі де оңай болмайды. Сондықтан бір енді осы мынандай нәрсені үйретпей қалып бұны балаға деп мен ойланған емеспін ешқашан. Бірақ та жаңағыдай керемет журналист болып шығып жатқанына біз сүйсініп, артынан қуанып, мына менің шәкіртім еді деп еске алып жүрміз. Ендеше керісінше де қояйын аға сұрақты. Ең басты бір қағида деп бір нені үйреттіңіз сонда? Ең басты қағида бұл мысалға мен айтайын сізге. Мына ұстаз кәдімгі аудиторияға кіргенде ол лекция оқып кеткенмен шектелмеу керек. Ол өткен ұстаз. Ол лекцияны оқып кету екінің қолынан келеді. Ол қағаздан барып жазып алып кеп кібіртіктеп оқитын да ректорлар бар мысалы. Ал ең басты ұстаздың мақсаты ана келген бала, ол енді көп балдар ауылдың деп түсіп жатады ғой. Сол ана баланың мысалға әлі санасы толық қалыптасып орнықпаған ғой, әлі ақыл тоқтатпаған албырт уақыттары. Сол кезде ана жаңағы журналист боламын деп келген бала өзі ана жан дүниесі кішкене ауырыңқырап бір адамдарды, онша көп адамдарды жақтырмай, немесе бір өзінің бір кәдімгі ішкі уайымдарының соңында кетіп адамдарды соған кінәлағыш мысалы, сондай барлығына біреу кінәлі сияқты болып тұрады мысалға. Сол ана балдардың мысалға ішіндегі сондай бір кішкене қазығы қисайып тұрған ұстаз байқау керек, көрдіңіз бе? И және де кейбіреулері болады, мен оны ашығын айту керек, көзін ашпай жатып кеп трайбализммен ауырып келетіндер де болады. Шын мәніне келгенде ойбай, біз мындай елміз, біз мынандай жақтанбыз, тек қана біз осындай деп. Оның өзі де қиын нәрсе мысалға. Өйткені ол соны көзін ашқаннан сондай әңгіме естіп келген, сондай жаңағыдай кішкене ішкі қазығы қисайып тұрған балдардың ішіндегі қазығын жөндеп қою керек, көрдіңіз бе? Сонда біздің айтатын негізгі ұстанымымыз ол ардың тазалығы. Ардың тазалығы. Не болса да арыңа сал. Сен мысалға журналист боласың. Ертең ол журналистің де түр түрі бар. Бір журналистер бар, мысалға бәлеқор журналистер бар мысалға. Бәле іздеп, не болса да жамандық іздейтін журналистер бар. Ондайдың да талайын көріп жүрміз ғой. Өйткені тек қана осы қоғамнан жамандық іздейтін журналистер бар. Өзінің атын шығару үшін бармайтын нәрсе жоқ, былық жоқ. Ал бір журналистер бар, олар осы жадырап осы қоғамда әйтеуір жақсылықтың бәрін көргісі келіп, біреудің кішкентай жақсылығы болса соны көтеріп көрсеткісі келіп сөйтіп жүреді. Сондықтан ана журналистиканың өзінде де адамның ар тазалығы. Ең басты мәселе журналист, біздің қазақтың журналисті, ұлттың журналисті ұлтқа адал қызмет ету керек. Аға, шәкірт тәрбиесі туралы әңгіме қозғалып кетті ғой, аға. Осы жастарды тәрбиелеуде ең бірінші бір неге баса мән беруіміз керек қазір? Сіздің пікіріңізше бір компасымыз қалай бағыт алу керек? Осы жастарға өзіміздің анау ата бабамыздың тарихымыздың тұтастығын және де осы құлдық санадан құтылудың жолдарын, осы сіңіп қалған біздің мына қапақтай басымызға қағып жіберген осы құлдық сана дегеннен біз әлі құтыла алмай келе жатырмыз. Одан құтылу үшін екі үш ұрпақтан ары қарай құтыла аламыз ба, құтыла алмаймыз ба? Бірақ әйтеуір біз осы екі жарым ғасырда ересейдің қол астында болғанымыздың өзі бізді қатты осы жағдайға келтірді ғой мысалға. Сол мысалға осы құлдық санадан қалай құтылудың жолдарын айту үшін ол біздің мына тарихымызды тұтастығын, біздің тарихымыз үзіліп қалмаған. Мысалы қассақ бабамыздан бері қарай келе жатқан тарихымыз біздің сол үзілмеген тарих, тұтас тарих. Бұл қазақ болғандығын,
мақтан тұтатын, осы ұлттың өкілі екендігін мақтан тұтатын жағдайға келу керек. Ол басқа дамып кеткен, Европа дамып кеткен, орыстар былай дамып кеткен, біз қалып кеткенбіз деген сияқты сол ойдан құтқару керек оларды. Аға, сіз неден қорқасыз? Мен енді бір кереметте өлімнен қорқам, ажалдан қорқам дей алмаймын. Ол туралы өлеңдерді жазған. Бірақ сол анау айтатын нәрсемді айтып үлгермей кетем бе деп ол шын мәнінде де ойланамын. Аға, қандай арманыңыз бар? Енді ол армансыз адам жоқ қой енді. Арман көп. Мен ойлаймын енді осы. Не болса да еліміз әйтеуір аман болса екен. Содан кейін менің арманым осы біздің қазақ елі шын мәнінде де тәуелсіз ел болып жан жағынан бақытты болып тұрса екен деп армандаймын. Өйткені оған бір себеп болатын себебі Америкада жүргенімде доктор Тодор деген менің бір үлкен ақсақал досым болды. Өзі чех, бірақ неде туылған, Америкада туылған. Сол профессор осы Орта Азия мен Қазақстанды 13 жыл зерттеген екен. Сол екеуміз әңгімеге отырғанда бір күні маған айтты, сен білесің бе, Қазақстан ең әлемдегі бақытты ел болады деп. Қалайша дедім, сөйтіп ол айтты, мен деді, сол Орта Азияны 13 жыл зерттедім, соның 3 жылында мен Қазақстанды зерттегем деп. Сонда менің байқағаным, бұл қазақ халқы мына рухани дүние жағынан бай. Өте мына рухы мықты халық. Әдет ғұрып, салт дәстүрлерінің бәрі сақталып қалған. Біз мына Америкада біз ол тұтастық, рухани тұтастық жоқ. Айырылған біз. Біз Америкада мысалға таразының басы мына әлеуметтік мәселелер жағы басып тұрды, мына руханият жағы жоқ бізде. А мына қазақтарды қараймын, руханият жағынан өте мықты тұтас келе жатқан тарихы бар, анау әдет ғұрып салт бәрі сақтап қалған тұтастай. Бұл өте бай халық. Енді қазір бұлар қазір көшкелеседі. Ең дамудың интенсивті жолына тез түсетін бұл Қазақстан, Орта Азияның мемлекеттерінің ішінде. Және сол Қазақстан қазір дамудың жолына дұрыс түскеннен кейін ол мына әлеуметтік жағынан бұлар жағдай жақсарады. Халық деңгейі, әл-ауқаты жақсы болады. Сол кезде мына таразының басында руханият пен әлеуметтік әл-ауқат бірге тұр, тең тұрғанда таразының басында сол ел ең бақытты ел болады. Мен анаған қуанып, ойпырмай сол күн тезірек жетсе екен деп, сол күн тезірек жетсе екен деп мен армандаймын осы күнге шейінде. Бәрекелді аға, осылай уақыт бөліп асыларының студиясына келгеніңізге алғыс айтамыз аға. Ісіңізге табыс тілейміз, өміріңізге береке тілейміз аға. Аман болыңыз. Сіздерге де көп рахмет, аман есен болыңыз. Құрметті көрермендер, бізге бөлінген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған Қазығұрт баспасының директоры, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының иегері ақын Темірғали Көппаев. Ал біздің сұхбатымыздың ықшамдалған жазбаша нұсқасын Республикалық Жас Қазақ ұлттық апталық газетінің алдағы нөмірлерінен оқи аласыздар. Ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.